Сыйластықты түсінбейтін адамнан бір өзім нан беріп, еркелеп келген ит артық. Бұл жай ғана сөз емес, сан ғасырлық өмірлік тәжірибеден туған ащы шындық. Қазақ халқы сыйға сый, сыраға бал деп бекер айтпаған. Адам арасындағы сыйластық, бауырмалдықтың, мейірімнің, ізгіліктің өзегі. Ал сыйластықты бағалай білмеген жан өз қолындағы алтынды лақтырып тастағанмен бірдей. Біздің қарияларымыз әрдайым адамның кісілігі кішілігінде, тектілігі төзімінде, қадірі сыйласымында деп отыратын. Өйткені сыйластық тек жылы сөз айту ғана емес, ол жан ашырлық, шын көңіл, аманатқа адал болу. Өмірде талай көріністер бар. Біреу бар, қанша жақсылық жасасаң да қанағат қылмайды, рахмет айтпайды, қайта саған ауыр сөз айтып, көңіліңді қиратады. Ондай жанға жасаған жақсылығың желге ұшқанмен тең. Ал біреу бар, қолыңнан келген емес, көңіл бөлгеніңнің өзін мәртебе санайды. Ата-бабамыздың тағы бір өсиеті бар. Жақсы сөз жанға қуат, жаман сөз арға дақ. Сыйластықты түсінбеген адамның сөзі де, ісі де жаныңды қажытады. Онымен араласқан сайын өзіңнің де көңілің жүдеп, пейілің тарылып кетеді. Ал итті алыңыз, ол сенен қымбат ас күтпейді. Бір өзім нан берсең, шын жүректен қуанып, құйрығын бұлғап, мейірімін көрсетеді. Қарияларымыздың айтып отыратын тағы бір нақыл: адамның сыртқы сұлуы көзге, ішкі сұлуы көңілге жұбаныш. Сыйластықты білмейтін кісі қанша бай, қанша білімді болса да, көңілдің жылуынсыз, жалаңаш. Ал мейірімді адам жоқ болса да, бәрін бөліседі, сыйлайды, құрметтейді. Бұрын үлкендер дастархан басында балаларға жиі насихат айтатын: ас адамның арқауы, сыйластық қоғамның арқауы. Егер бір ауылда адамдар бір-біріне құрметпен қарамаса, ол жердің берекесі кетеді. Тіпті отбасының ішінде сыйласым жоғалса, шаңырақ шайқалады. Сыйластық бір күндік емес, өмір бойғы қазына. Оның қадірін білмеу адамдықтың кемдігі. Өмір бізге мынаны үйретеді: бергеніңді бағаламағанға қайта-қайта жақсылық жасай берсең, өзіңнің де жүрегің шаршайды. Ал шын түсінетін жан аз болса да оны жүрегімен сезінеді. Бұл сөз бүгінгі ұрпаққа өсиет. Адамның абыройы, қадірі сыйласымдығында. Ал сыйластықты түсінбейтіннен бір өзім нанға қуанып, адалдықпен еркелеген ит артық екені өмірдің дәлелі. Сыйды білмегенге сырыңды да ашпа. Қадірін білмегенге жасаған жақсылығың далаға кеткен еңбек. Мейірімсіз адамнан мейірімді жануар артық. Сыйластық жоғалған жерде береке де жоғалады. Құрметті түсінбегенге құр сөз де артық. Жақсылықты бағаламаған жамандықты да сезбейді. Қадірсіз кісінің қасында көңілің суиды. Тіліңді ауыртқаннан тісіңді батырған ит артық. Сыйды қабылдамаған достықты да қабылдамайды. Мейірім жоқ адам көлеңкесіз ағаш сияқты. Жақсылықты түсінбегенге қайырын күтпе. Сыйластық адамның кісілігінің айнасы. Қадірсіз адам сусыз құдық сияқты. Мейірім көрмеген жүрек тасқа айналады. Адалдықты бағалаған аз болса да артық. Құрмет көрсетпеген өзіне де құрмет күтпейді. Мейірімсізге жасаған жақсылық желге ұшқан дән сияқты. Сыйды сезінген жүректен сүйсінеді. Қадірсіздің қолына берілген ас итке тастаған сүйекпен тең. Сыйластық байлықтан да, білімнен де биік қасиет. Сыйластық бар жерде сыйлықсыз да көңіл тояды. Сыйлағаның өзіңді сыйлағаның. Сыйластық сөзден емес, жүректен туады. Сыйласқан үйде ырыс пен береке бірге қонады. Сыйластық адамдықтың айнасы. Сыйды сезген сырды да сақтайды. Сыйластық жоғалған жерде туыстық та жоғалады. Сыйласқанның сөзі де, ісі де жарасымды. Сыйластық жанға жылу, өмірге нұр. Сыйлы болу байлық емес,
тәрбиенің жемісі. Сыйластық достықтың діңгегі. Сыйластық бар жерде реніш азаяды. Сыйласқан сыйысады, сыйыспаған қиыспайды. Сыйластық өзара құрметпен мейірімнің қосылғаны. Сыйлы сөз жанға шипа. Сыйластық өмірдің ең тәтті дәмі. Сыйласқан сырын да, мұңын да бөліседі. Сыйластық өзіңе де, өзгеге де жасаған жақсылығың. Сыйласқан ел сынға берік, дауысқа жеңіл. Сыйды сезбейтін жанға сыр ұсыну тасқа су құйғанмен бірдей. Қадірсізге ашылған жүрек, желге ұшқан жапырақ. Сыйластықты білмегенмен артық жақындасу өзіңді жоғалту. Құрметсіз жанға кеңес айту бос жаңғырық. Қадірсізбен дауласпа, үнсіздігің жеңісің. Сыйды сезбегенмен достасу өзіңді алдау. Сыйсыз жанға қызмет қылу өзіңнің қадіріңді түсіру. Қадірсізден әділет күтпе. Сыйластықсыз адаммен ұзақ жолға шықпа. Сыйды білмегенмен іс қылу шөлге дән егу. Қадірсіздің мақтауына сенбе. Қадірсіздің күлкісі жалғандықтың белгісі. Сыйластықты білмегеннің қолдауы бір күндік көлеңке. Қадірсізге уәде берме, ұмытқаны өзіңді күйзелтеді. Сыйды сезбейтінмен сыр бөлісу өзіңе қарсы қару беру. Қадірсізбен араласу рухыңды әлсіретеді. Сыйсыздың сөзі жүрекке емес, құлаққа арналған. Қадірсізге адал болу өзіңді алдау. Сыйды білмеген жан мейірімге шөлдегенмен шүкіршілік етпейді. Қадірсізден кеңдік күтпе. Сыйсыз жанмен серттесу уәдеңді желге тастау. Қадірсіздің жанында артық сөйлеме, ол соны қаруға айналдырады. Сыйды бағаламағанға ең асыл сөзің де арзан. Қадірсізбен жақындасу өзіңді суыққа орау. Сыйсыздың жүрегіне мейірім құйсаң да ол төгіледі. Қадірсіздің қолын ұстау қыстың мұзын ұстағанмен бірдей. Сыйды түсінбейтіннің көзі ашық, жүрегі жабық. Қадірсіздің назарына ілігу ауыр жүк. Сыйсызбен араны шектеу өз қадіріңді сақтау. Құрметті оқырмандарым, ана тіліміздегі арнаны қолдай отырыңыз. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз арнаның дамуына үлесін қосады. Тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет, аман сау болыңыз.